Бәріне сәлем, бүгін 4-ші сәуір 2023 жыл. Бүгін маған Қазпочтадан хабарласты, сізге посылка келді. Канада ғой деймін деп бір әйел адам хабарласты. Мен Женя Уэндерс дейін деп атырмын. Джейн Уэндерс, Уэндерс. Pronunciation, sorry for that. Сол кісінің челленджіна қатысқам. Инстаграмда, сонда мен Канададан бір сыйлықтар ұтқан болатынмын. Өте қуаныштымын. Сол енді қазір жиналып почтаға барып посылканы аламын. Солай. Жалпылама челлендж деген екенін барлығы білетін шығар мен көріп отырған көрермендерден. Қысқаша атап өтсем, челленджда 20 күн ба, бір ай ма ұмытып қалдым. Күнделікті ағылшын контентін қарастырып, өзім білмейтін сөздер болса, соларды түртіп алып, периодын қарап, сол кісінің страничкасын, яғни Jane Wonders страничкасын отметка жасап, күнделікті активны болып отырсаң, өзіне де пайдалы, білмейтін сөздерінді білесің күнделікті, сонымен қатар сенде шанс бар Канада еліне. Өзіне бір на память подарктар ұтып аласың, немесе сол кісінің өзіндік жеке курстарына бір орындар ұтып алуға болатын шанс болған. Мен Канададан сыйлықтар деген вариантқа түсіп, қазір почтаға баратырмын. Сондықтан осындай қызықты челленджтарға қатысуға кеңес беремін. Әрине, у проверенных людей, у классных людей. Мен ол кісіні бір где-то 2019-дан бері қарайтын шығармын. Көп жыл болды. Жақсы кісі, кеңес беремін. Солай. 20 күн емес, бір ай. Бір ай қатысасың. Сол үшін мен влог бастап отырмын. Канададан сыйлықтар деген. Не всегда ж такое бывает. Это у меня впервые в жизни. I'm so excited. Саламатсыз ба? Мен посылка келген болатын. Посылка келген болатын. Посылкада не бар? Білмеймін, Канададан жіберді. Звучит круто. Канададан жіберді. Ана запасной емес, просто емес, е? Я? А? Я. Или запасной емес? Жоқ, запасной емес, просто жіберді. Я. I'm so excited, Jenny. If you watch this vlog, thank you. Thanks for your challenge. Thanks for your gift. Thanks. I'm so excited. Блин, как что? Наде кажется, данные я это блюжа собственно. Смотрите, Канада, постка. Блин, как круто. Қазір фотоға түсіріп. Интересно, ішінде не бар? Қазір мен Инстаграмға отметка жасау үшін фотоға түсірем. Так, мен фотоға түсіріп болдым, енді қазір ашам посылканы. Момент истины. Кешірім өтінем, конечно, мен Канададан күнде посылка алмайым, сондықтан I'm so excited. Сол үшін целый влог арнап отырмын, зато на память and this is my emotions, you know what I mean. Та-та-та-дан, та-та-та-дан, та-та-та-та-дан, та-та-та-дан, та-та-дан, та-та-та-та-дан. Та-та-та-дан, та-та-дан, та-та-дан. Ішінде бірде тұқырлаватты еще. Та-та-дан. Та-та-дан. Oh my gosh.
Окей. О, май гош. О. Бірінші кезекте осы стикер қолыма түсті. Don't wish for it. Work for it. Oh my goodness. Jenny, if you watch this, thank you so much. I'm so excited. So cute. Hi. Doesn't matter. Hi. Hi from Canada. Швар. Ну, типа. Так. Алшышат. Just one at least. A huge viral hug. Thank you, Jenny. Блин, как что? Рахмет, thank you, Jenny. Jane, thanks. Oh, so cute. Как раз, наверное, менің осындай тақтай шам бар. Осы мотивационный стикерларды жабыстырып қоймасам. На память, как раз Канададан. Бірінші кезекте түскен стикерді жабыстырып қоям. Үстіне прям. Don't wish for it, work for it. Okay, I got it. Енді фотосессия. Показано дарма? Нет. Четвертое задание. Это нам группа поддержки. Но после того, как же. Ребята, вы не тренируетесь? Canada, you know. Ну, блин. То. Мен брелокты кілтке қыстырым кеп тұрған жоқ, сондықтан бүйтіп өріп қоя салам ғой дейм. Подожди, говорю. Да, қазір. Мен анда таппадым стикерді бүйтіп қыстыратанда нем болатын, сон наборды таба алмадым. Жарайды, келесі жолы таба алғанда іліп қоям осылай. Пока что. Лучше услай. Я, услай дырс. Осы момент кас фотоға түсіруға, инстаграмға, сторисға саламсыз. Бүгінгі влог мүмкін қысқа болды, мүмкін ұзақ болды. Anyways, мен Канададан күнделікті немесе ай сайын посылқалар амайым. Сондықтан естелік ретінде осы влогты түсірген түрім. Мүмкін қызықты болды, мүмкін қызықсыз болды, білмеймін, бірақ бұл мен үшін естелік болып қалатын дүние. Сондықтан неге түсірмеске деп влог форматында түсірдім. Жалпы алғанда өздерінің сүйікті блогерлардың осындай челлендждар ұйымдастырып жатса, қатысыңыздар. Бұл проверенных блогеров, конечно же. Сонымен қатар бұл кісі ағылшын тілінен мұғалім. Жақсы кісі, прям баған айтып кеткен, 2019-дан бастап мен ол кісінің инстаграм парақшаларына тіркелгем, қараймын, жақсы кісі, коннект жақсы ұстайды өзінің оқырмандарымен, көрермендерімен. Сол кісінің челленджіне бір ай қатысыппын, бір ай болыпты челлендж бағана, мен 20 күндей деп примерно айтатқан, негізі бір ай екен. Күнделікті бір сөзден, жаңа сөзден сторисқа бөлісіп отыру керек болды. Сонда потенциалдың участниктарының қатарына кіріп,
сол кісін авторлық курстарын жеңіп алған адамдар да болды. Сонымен қатар осындай стикер, открытка, посылкаларды тұлаған адамдар да болды. Солар қатарында мен де бармын. Өте қуаныштымын. Орысша айтқанда, языки это возможности, это правда. Иә, ағылшын тілін оқу керек. Керек дегенде енді ағылшын тілі қызықты болса сіздерге оқыған дұрыс деп есептеймін. Сол ағылшын тілінің арқасында көптеген возможность, мүмкіншіліктер пайда болып, болашағында жарқын етуге үлкен септігін тигізетін тілдердің бірі деп есептеймін. Сондықтан осындай челленджға қатысып, Канаданың өзінен осындай қолдан жазылған открытка алу, сонымен қатар стикерлерді алу, сонымен қатар міне осындай брелок алудың өзі мен үшін, білмеймін сіздерге қалай, біреуге мүмкін вау, біреуге мүмкін типа реакция, мен үшін вау, себебі бұл үлкен құрмет. Ол кісінің өзі қолмен жазды, уақытын бөлді, почтаға барып, барлық адресі, барлығын, данныларын бәрін жазып жіберудің өзі еңбек, уақыт. Сол кісінің уақыты челленджіне алғысым шексіз, рахмет. Мен сондай адам, каждый нәрсені, каждый детальді вау, қандай күшті деп қарастырамын. Онда тұрған ештеме жоқ деп есептеймін. Солай, сонымен қатар мүмкін Женя Корқаса, здравствуйте, спасибо, я получила вашу посылку. Благодарю за ваш этот некий классный челлендж. Я в то же время за месяц челленджа учила каждый день новые фразы, новые фразеологизмы, новые идиомы, новые слова. И в то же время полезно, и я потенциально получила, я потенциально была в тех рядах, в тех списках людей, которые получили вот такие вот посылки с другой страны. Это такая честь для меня, если честно, и я очень рада, благодарю за ваше время, за ваш труд, за ваш этот челлендж. Да. Это было очень полезно. Я узнала новые слова на английском и получила вот такую прекрасную посылку прямиком из Канады. Это очень круто. Языки — это возможности. Удачи вам, если вы это смотрите. Да, я очень благодарна. Вот такие вот дела. Thanks, thank you. Вот такие вот дела. Бүгінгі влогты көргендеріңіз үшін, уақыт бөліп қарастырғандарыңыз үшін рахмет. Келесі влог, видос, видеореакция, стадия влогтарда кездескенше. Сау болыңыздар, бақытты болыңыздар. Сонымен қатар айта кететін бір жайт, өзге тілін бәрін біл, өз тіліңді құрметте демекші. Ағылшын тілін оқығанда тұрған ештеме жоқ, ағылшын тілі әрине мүмкіншілік ашатын тілдердің бірі. Бірақ ол қазіргі уақытта, дәл қазіргі сәтте менің жеке ойым, жеке пікірім, ол уже нормадағы тіл. Бұрындары типа орысша білсең это норма, билингв болып өстік, көбіне постсоветский елдердің адамдары екі тілді біледі минимум. Өз ана тілін, сосын орыс тілін. Қазір енді орыс тілінің орнына ағылшын тілі де солай секілді, да? Ағылшын тілін білсең қазір вау емес, молодец, круто дейтін деңгейдеміз қазір. Сондықтан мен ағылшын тілінен кейін бұйырса типа басқа тілдерді де қарастырамын деп ойлаймын, бірақ ол адамның еңбегіне қарай, талабына қарай, зейіне қарай. Языки — это возможности, ребят. Учить другие языки — это круто, это классно, это способствует на развитие личности. This is my mind, opinion, you know what I mean? Солай, мен өзім деке арман бар, бөл салатын, айталатын, мен өзімнің таныстарымен ағылшынша білетін, қазақша ағылшынша араластырып сөйлей бергім келеді. Прикол ұстамай, серьезно, типа бір қазақша айтып отырып, сосын секіріп кетіп, ағылшынша жеткізе алатын деңгейде жүргім келеді. Сол деңгейге мен келе жатырмын жай-жайлап, мені қуантып жатыр. Сондықтан қай жаста болса да, хоть 60 жас, хоть 70 жас адам егер зейін салып оқимын десе, онда тұрған ештеме жоқ. Ешқашан да кеш емес, немесе ерте.
жүрегі барлар, өзімен бірге ертем деп. Қысқасы, я, языке это возможность, это круто, это классно, онда тұрған ештеме жоқ, типа, вау емес, это молодец, өзің үшін дейтін деңгейде. Сондай мне инсайт темелар, енді точно келесі влогта кездескенше. Бақытты болыңыздар.